саламатсыздар оқушылар сауат ашу сабағын бастаймыз кейіпкерлерді сипаттаймын бөлімі бойынша о дыбысы және әрпі бүгінгі сабақта біз не үйренеміз бүгінгі сабақта сен құрамында е дыбысы бар сөздерді оқисың Йо әрпі бар сөздерге дыбыстық талдау жасайсың жұмбақ шешесің мәтін бойынша сұрақтарға жауап бересің е әрпінің бас және кіші әрпін көркем етіп жазасың балалар мына суреттен қандай жануарды көріп отырсыңдар жарайсыңдар дұрыс таптыңдар бұл кірпі енді балалар айтыңдаршы ол қай әріпке ұқсап әрине е әрпіне ұқсайды екен жарайсыңдар балалар ал енді экранға назар аударайық е дыбысы туралы не білесіңдер есімізге түсірейік е дыбысы ол дауысты дыбыс ол сөздің басында ортасында кездеседі және қысқа имен, о дыбысының қосарлануы арқылы жасалады сонымен қатар орыс тілінен енген сөздерде кездеседі балалар қазір жылдың қай мезгілі сендер қар кесек ойынын жақсы көресіңдер ме олай болса қар кесек ойынын ойнайық экрандағы қар түйіршіктерінде жазылған әріптердің алдына немесе соңына йо қосып айтып көріңдерші ойынды мен бастайын мен н әрпін таңдадым Алды мен, йо дыбысын н дыбысының соңына қосып айтайын Ньо, ньо, ньо. енді Йо дыбысын н дыбысының алдына қойып айтайын йон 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 қане ары қарай жалғастырайық сендерге қар кесегі ойыны ұнады деп ойлаймын өте жақсы балалар ары қарай келесі тапсырмаға көшейік балалар сендерге жұмбақ шешкен ұнай ма олай болса енді біз жұмбақтар шешіп көрейік Алды мен жұмбақты оқып берейін сендер мұқият тыңдап әр жұмбақтың шешуі қай суретке сәйкес келетінін табыңдар ал енді тыңдаңдар қараңғыны қақ жарып жүрген кім шам жағып бұл жұмбақта қай мамандық есі туралы айтылған келесі жұмбақты тыңдайық оған сарай жер асты көмір қазып жүреді сәйкес суретті таптың ба келесі жұмбақты тыңдайық таяқ шабар қолында кімді айтты мойымда? бұл қай мамандық иесі туралы енді өзімізді тексеріп көрейік жұмбақтың шешуін жауабы мен дұрыс сәйкестендірді деп ойлаймын келесі тапсырмаға назар аударайық мұнда монтер тақырыбында мәтін берілген екен сендерге монтер сөзі таныс алдымен мәтінді мен оқып берейін монтер Мантердің жұмысы қиын күннің жаңбырлы боранды болғанына қарамай жұмыс істейді биік бағаналарға өрмелеп шығуға да тура келеді монтер болу үшін епті сабырлы болу керек енді балалар мәтінді өз беттеріңмен оқып шығыңдар балалар енді мәтін бойынша сұрақтарға жауап беріңдер монтер туралы не білесің монтерге не істеуге тура келеді монтер болу үшін қандай болу керек жарайсыңдар балалар балалар сендер сұрақтарға дұрыс жауап берді деп ойлаймын олай болса монтер өте қажет мамандықтың бірі монтер болу үшін шыдамды епті батыл болу қажет ал енді дәптерімізді ашып көркем жазу талаптарын сақтай отырып ү әрпін бас және кіші әріптерін көркем етіп жазайық жарайсыңдар балалар өте көркем етіп жазды деп ойлаймын ары қарай келесі тапсырмаға көшейік балалар бұл суреттегі мамандық есі сендерге таныс жаңа біз сендермен осы маман туралы жұмбақ шешкен болатынбыз енді біз осы дирижер сөзіне дыбыстық талдау жасайық олай болса мына сұрақтарға жауап бере отырып сөзге дыбыстық талдау жасап көріңдер бұл сөзде неше әріп бар неше дыбыс бар неше буын бар неше дауысты дыбыс бар неше дауыссыз дыбыс бар өзіңді тексер бұл сөзде жеті әріп бар сегіз дыбыс бар үш бұғын бар үш дауысты дыбыс бар төрт дауыссыз дыбыс бар бұл тапсырманы да бәріңіз дұрыс орындады деп ойлаймын балалар біздің бүгінгі сабағымыз аяқталып қалды біз сабағымыздың басында үйе дұбысын орыс тілінен енген сөздерде кездесетінін білдік мына суретте орыс халқының ағаштан жасалған матриошка деп аталатын құршақтары бенеленген матрешкалардың пішіндері әр түрлі болады ең үлкен матрешканы бүгінгі сабақты өте жақсы түсінген оқушы ал ортаншы матрешканы тапсырманың көбін дұрыс орындап тек кейбірінен қателескен оқушы ал ең кішкентай матрешканы тапсырмаларды өз бетімен орындауға қиналған оқушы ала алады егер осы матрешка қуыршағы саған ұнаған болса осы қуыршақтың суретін салып әдемі етіп бояп буынға бөліп жазып қоюыңа болады енді өз өзімізді бағалап болсақ бүгінгі сабағымыз аяқталды сау болыңыздар